Социалдық психологиялық жақтан білім алып жатқан студенттер үшін сабақтан кейінгі уақытты текке кетірбеуге шарт түзілді. 200-ге жақын студент топ-топқа бөлініп алып, күн сайын Бішкектегі мүмкіншілігі шектелгендер тәрбиеланған борборлорға келуді. Волонтерлер балдар менен біргелікте сабақ өтіп, ойын ойнап, алардың қалыптанышына жардам беруге әрекет қылып жатады. Біз ұшыл мүмкіншілігі шектелген адамдарға юридикалық, психикалық қолдау көрсету мақсатында келгенбіз. Бішкекте мүмкіншілігі шектелгендерге арналған 20 мемлекеттік борбор бар. Алардың бірі шаардық балдар реабилитациялық борборы. Бұл жерде 400-дей адам тәрбияланады. Балдар өз қызығуларына жараша тайпаларға бөлінген. Айрымдар сүрет тартса, кейси, қағаздан бұйым тайым жасайды. Аларға алысқы Жапониядан келген әдістер де жардам береді. Мен Японияда ошондой балдарым менен ошондой центрда іштедім. Бір жұмысым маған жақты. Анан Кыргызстанга келгенде дагы мындай Ова, жақсы көрем. Бұл системада іштегеніне 30 жылдан ашқан Гүлнара Аманқұлова мүмкіншілігі шектелген балдардың саны жыл сайын өсіп жатқанын айтады. Мұның себебін ал социалдық теңсіздік мені байланыштырады. Аутизмдің көбеюі байқалып отырады да, мен қауіпсіздендірген ұшу ата-аналар астында тұрған чоң-чоң проблеманы шешкенге жардам беріп, ұшул ушул болгон фактыны туура кабыл алып, балдарга ушу жаңы ыкманын таап, ошол менен иштеп, кийин келечекте балдар ушу турмушка адаптация болуп кетиши бизге чоң маселе болуп турат. Демилгечилер бир айга улана турган иш чаранын жыйынтыгы аз да болсо пайдалуу болот деген пикирде. Альбина Сулайманова, Эсен Турабыкеев, Коомдук биринчи канал.